Еліміздің бас қаласы өзінің 24 жылдығын атап өтті. Елорда күнін тойлаудан тараздықтар да шет қалмады. Қала әкімдігінің ұйымдастыруымен тұңғыш президент саябағында еңселі Елорда атты мерекелік концерт ұйымдастырылды. Ел астанасы Нұр-Сұлтан қаласы күнін Тараз тұрғындары өзінің салтанатымен атап өтті. Тараз қаласы әкімдігінің ұйымдастыруымен Елорда күніне арналған концерт ұйымдастырылды. Бүгін еліміздің астанасы Нұр-Сұлтан қаласының туған күні. Елімізде барлық қалалар осындай өз туған күндерін атап өтіп жатыр. Сонымен қатар біздің елордамыздың туған күні біз үшін өте ерекше. Астанамыз өте үлкен, біздің елімізді танытып отырған үлкен маңызды, өте тамаша қала. Бүгін мынау өзіміздің қаланың орталығындағы саябақта өтіп жатқан шара тек қана концерт бағдарламамен ғана шектелмейді. Бұл жерде спорттық ойындар, осы ел Астанаға арналған тақырыптық көрмелер, сонымен қатар әр ұжымдар өзінің өнерін көрсетіп отыр. Бұл жерде қатысып отырған тек қана қаламыздың кәсіби әртістері ғана емес, үйірмелермен өздерін-өздері танытып жүрген жастар бүгінгі шарада. Алла қаласа, өзіміздің Тараз қаласымызда туған күнін осы күзде атап өтеміз. Бірнеше сағатқа созылған концертте өнерімізге танымал эстрада жұлдыздары өнер көрсетті. Әсем әнмен көңілдері жайланған қала тұрғындары да өздерінің ыстық ықыластарын білдіріп, отандастарына жақсы тілектерін жолдады. Қазақстандықтарды және Тараз қаласының тұрғындарын бүгінгі мерекелерімен шын жүректен құттықтаймыз. Баршаңызға бейбітшілік, ашық аспан, осындай мерекелі, берекелі күндерде ашық аспанның астында өмір сүре берейік. Деніміз сау болсын. Барша қазақстандықтарды бүгінгі келіп жеткен Астана күнімен шын жүректен құттықтаймын. Еліміз аман, жеріміз тыныш болсын. Арғашанда туымыз биік болсын. Ешкім ауырмасын. Елімізде тек қана бейбітшілік болсын деп тілеймін. Бүгін келіп жеткен Елорда мерекесімен шын жүректен құттықтаймын барлық Қазақстанда. Осылай Қазақстанымыз осылай дами берсін тағы да. Мысалға, мен осы Қазақстанмен, Таразыммен, туған жеріме мақтанамын. Өте керемет қала, барлығы жақсы, тағы дами берсін. Қазақстандықтарды құттықтаймын. Шара барысында түрлі спорттық сайыстар да өтті. Онда қала тұрғындары өз бақтарын сынап көрді. Сондай-ақ Елорданың тарихы бейнеленген көрме де ұйымдастырылды. Тахмина Талибжанова, Нұрланбек Тұрсын, Ерболат Жақаш, 77 News.